Маңғыстау облысында мыңдаған мүшесі бар 21 этномәдени бірлестік бір ауыздан Нұрсұлтан Назарбаевқа дауыс берді. Олар елбасының Қазақстанды жаңа жетістіктерге жеткізіп, биік белестерді бағындыра түсеріне сенімді. Нұрсұлтан Әбішұлы ғана ұлтаралық татулық пен елдегі тұрақтылықты сақтай отырып, халқын түрлі қиындықтан алып шыға алады. Біз президент ұсынған 5 институционалды реформаны жүзеге асыру арқылы дамыған 30 елдің қатарынан көрінетін боламыз, дейді Қазақстан халқы ассамблеясының өкілдері. Я рад, что именно наш президент Нұрсұлтан Абишевич Назарбаев. Бір абыз айтқан екен, кеме қайда бағыт алғанын білмесе, оған желде жәрдем бере алмайды деп. Біздің елбасының бағыты айқын, мақсаты анық. Нұрсұлтан Абишевичтің бұл жеңісі қазақстандықтардың ортақ жеңісі. Себебі халықтың 98%-ға жуығы елбасын таңдады. Мы проголосовали за единство. Ел тұрғындары таңсәрден отбасымен, ұжымдастарымен топ-топ болып сайлау учаскелеріне ағылды. Бұл жолда отандастарымыз бірліктің керемет үлгісін көрсетті. Көпшіліктің таңдауы нағыз көшбасшыға түсті.